Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер, қалдарыңыз қалай? Сіздермен бірге Әйгерім. Сіздер қазіргі алдыңғы видеода көріп отқандарыңыздай менің жолдасымның туған күні болды. 22 сентябрь. Үшеуміз 12-ден ұйықтамай, Мейірім, Димаш шарик ұстады, мен торт ұстадым. Сонымен сөйтіп құттықтап қуанттық жолдасымды. Темірхан балам ұйықтап қалған болатын. Ал дастарханды енді осы таңертең енді келесі күні дайындайтын боламын. Бұл қазір тек тортпен чай. Міне Димашына көк шарикті ұстады. Сол достар. Кішкене тортпен чай ішіп, ары қарай ұйықтадық. Ал рахмет достар, көп кісілер құттықтап жатыр, звондап, әйтеуір подаркаларын беріп, алғысымызды айтамыз. Яғни ертең күйеуім туған күніне көп адам келмейді, просто 1-2 адам ғана болады, соған дастархан жасайтын боламын. И менің херб заказдарым келді. Өткенде осыдан 1 апта бұрын Америкадан заказ берген. Бізге енді доктор назначение берген болатын, витаминдер, соны заказ бердім. Бұл жақта фолиевая кислота, йод, D3. Негізі бұның алдында басқа D3-ді Калифорния голдтықны ішкенбіз, бірақ ол өте тез бітеді. Сондықтан осы D3 ұнайды. Йодты таңертең аш қарынға берем балаларға, фолиевая кислотаны тамақтан кейін. Тағы да видео түсіретін боламын, біз қандай витаминдер ішетін туралы. Жалпы негізі бұл витаминдер тек қана доктордың назначениесі бойынша алу керек. Бұл жерде ең сіңімді, сапасы жақсы деген түрлер. Нақты функцияда салаты жасап қойдым. Бір салатым дайын уже. Одан кейін тещин язык жасаймын. Міне жалқау қатынның тамағы демекші. Үлкен кісілерімі сөйтіп айтып жатады ғой. Негізі бұл қазағымыздың ұлттық тағамы, бәріміздің сүйікті асымыз. Мына жерде міне баклажандар, одан кейін нан иледім, тоғаш пісірем соған. И мен уже кірісіп кеттім балалардың таңғы асын беріп, ыдыстарды уже орындарына қазып қоямын. Бірінші мен қазір бауырсақты пісіретін болам. Көп болған негізі жемегелі, себебі майлы, денсаулыққа зиян деп жасамай жүргем, бірақ өте азақ жасалдым. Енді қазір мен ыдыстарды орындарында қойып жатырмын. Қатты тақпа. Нәрсетім апсын болын. Мамам қурақ жасап жатыр. Папам дуамен болды. Мамам Қазір тоғаш пісіреді. Тоғаш пісіреді. Салат жасады маңдай. Иә. Тауа жасық қойды мама. Мен месіне нан еттім, нан еттім. Сен жақсы Кукурузаның басқасы бар, басқасы. Кукурузды басқа салатқа. Оған да түзеліп басамыз. Осыларға еще жұмыртқа қосамыз. Мама, саған күзете ма? Мама, мен істемеймін. Сонымен Мейірім екеуміз кірістік. Мейірім көмектесіп жатыр қызым. Мына жерде мен нені жуып қойған болдым, одеяланы. Соны жинап орнына апарамын. Pas de soleil, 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 pas de soleil,
мамамен болды сосын жейді папам. Мен бауырсақты жақсы көремін. Мамам бүгін бауырсақ жасайды. Бізде жылысында үй алдық. Апа безеген. Помидорды осылай салатқа помидормен майонез жағамыз. Мына жерде бауырсақ пісіреді мама. Қараңды. Бұл бауырсақ пісіреміз екеуміз. Содан Димаш дөтелі уақыт қызарып кетті. Pas de soleil, pas de soleil. Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de Мына кезде мен сол бауырсақтарды қуырып жатырмын. Одан кейін баклажандарды қуырамын. Еще біз бұл кеше болған күн докторға жазылып қойғанбыз. Соған приемға бару керек. Біз докторға барып келгеннен кейін ары қарай жалғастыратын боламын. Мына жерде мына қуырған кезде осылай неге шашырайтынды жек көремін. Мына кафельге шашырып, мына особенно осындай балық, там не қуырамыз ғой. Тоқаш, баклажан сол кезде шашырып жынға тиеді. Hayır canım. Hayır. Keşke. Ne oldu? Anlaştım. Мына кезде мен Темірхан баламның қарны ашып кетті. Ұйықтан тұрғаннан кейін полдник берем. Бүгін бізде мына творог пен қаймақ қосам, кішкене сахар қосам. Соны жейміз. Негізі полдникке балдарға екеуіне бауырсақ бере салдым. Бүгін негізі әртүрлі жасаймын. Котлет, фри сондай болуы мүмкін, бірақ котлеттерді қуырмай просто духовкаға пісіріп. Мына кезде балдарға полдник бергеннен кейін біз UMC, яғни Республиканский диагностический центрға келдік. Ол жақта жақсы түсіреді, негізі УЗИ деген нәрселерді. Ал Астанада бір жақсы жері осындай ойнайтын жерлер бар. Любой жерде, банкке барсаңыз да, нотариус, осындай неше түрлі больницаларда, кафель так бар ғой енді. Сондай осындай күшті балалардың іштері піспайды, мазаңызды алмайды. Еще мынандай бойл жейтін не бар екен, мына жақта мейірім 113-те болды, Димаш 104 ба, сондай болды ғой деймін. Сол екеуі бойларын өлшеп алды. Сонымен біз тексеріліп, ары қарай үйге келіп, мен жалғастырдым дайындықты. Мына жақта мен уже бүкіл тамақтарымды дайындап, дастархан жасай бастадым. Мына жақта фрукты, алма, мандарин, персиктерді қойып жатырмын.
Қазір салаттарымды бірте салам. Уже қонақтар келеді. Қонақ болғанда 2-3 адам ғана. Осындай красота шықты. Енді қазір мына қамыр саламыз. Мен қолмен жаймаймын, себебі отбасымызбен осы брасметке деген қамырды жақсы көреміз. Білмеймін, қолын жайған ұнамайды онша. Күйеуім де, балдар да, мен де осы қамырды постоянно жейміз. Прям қолдан жайылған қамыр сияқты. Қасындағы ыдыста мен тұздық жасап қойдым. Вот, қазір саламыз. Алдыңғы видеоларда сіздерге айтып едім, бізде 2 балам, Мейірім мен Димаш, развивашкаға барып жүріп, сонымен осындай кітаптар аламыз, өзі отырып арасында осылай жазады. Қайта байқалып тұр, негізі дамып жатқаны. Скоро 1 ай болады, енді білмеймін, пока ұнайды балаларға. Қызым барам деп тұрады. 2-3 сағатқа ғана, пока что. Көреміз енді, бірақ графигі чуть-чуть бір ыңғайсыздау болып тұр. Енді сон басқа әпкеге ауысамыз ба, или осыда қаламыз ба, ойланып жүрміз. Бірақ ол мықты педагог, психолог, енді 20 жылдық тәжірибесі бар, мықты маман, отзывтары бойынша да. Көреміз енді. Мамасына подписаться етуді ұмытып кетпеңіздер, дейді менің қызым. ұмытып кетпеңіздер. Обязательно подписка жасаңыздар. Жасаңыздар. Біздегі мама тамақ істеп отыр. Мама? Да, қызым. Алфавит беріп алғанмын, достар. Міне достар, 3 баламмен алысып жүріп дайындалған дастарханым осындай болды. Енді баға беріп кетіңіздер. Алдыңғы күні біз мына балдардың шаштарын алдырған болатынбыз, екеуінікін. Қыздардікін алмайды, кейін Мейірімді шашын кестірейін деп едім. Кекіл өсіп кеткен, бірақ заколка тағып жүрміз енді. Мына балам енді басында жыламады, Димаш, бірақ анау арқа жағын кішкене алған кезде кішкене жылады. Мына Темірхан вообще жылаған жоқ. Үйдің қасында осындай күшті
ашылған. Именно кішкентай балалардың шашын алатын парикмахерский. Балаларға өте ұнады. Мына жерден кеткісі келмей ойнағылар кеп, әйтеуір кеттік. Керемет. Енді бізде негізі 2,5 мың теңгеден екен бір балаға, бірақ бір үйден 2 бала болғаннан кейін скидка жасап берді. Рахмет бұл кісіге. Балдарым тақырбас болып үйге қайттық. Мейірім мына жерде ойнап жатыр. Димаш көп ойнап үлгермей қалды. Осының разинкен қақты енді? Димаш ақыры. Снова Маша көріп отыр. Ал? Тыныш отыр дейсіз ба? Иә, тыныш отыр. Машадан да. Маша көрген шығар. Мишка, ну как нам решить, чтобы я мамочка? Мына жерде біз мына алдында поликлиникаға, то есть диагностика центрға барған кезде осы жолмен біз үйге жаяу келген болатынбыз. Где-то бір 20-30 минуттай жүрдік. Күшті болды, бірақ таза ауада жүрген рахат қой негізі. Бізде Астананың аспаны әдемі болып тұр. Кажется, мына жерде шарбы деген бұлттар шамасы. Мамандығым негізі метеоролог, погода болжағышпын ғой. Примерно ұмытпасам солай енді. Мына жерде бізде зеленый квартал деп аталады. Су яғни, көлшік па өзен сияқты орналасқан. Темірхан мына жақта ұйықтап қалды. Екеуі жарты жолда осы жерге ойнайық деп жүріп келе жатқан жерден осы жерге тоқтап ойнадық. Міне өте тамаша. Көз қуанады осындай әдемі табиғатты көрген кезде. Энергия алам десем болады. Мына жақта құстар, үйректер жүреді ішінде. Красота енді. Енді достар, бүгінгі влогымыз осымен тәмам. Рахмет, соңына дейін көріп, уақыттарыңызды бөлгендеріңізге. Сау болыңыздар.